Атақты жаңақ ақын бірде Найман еліне барады. Астында көз тартатын Шұбараты болса керек. Сол елдің бір дәулетті жігіті Шұбарат аузын ашып есінегенде тілдің түбіндегі қалды байқап қалады. Атқа қызыққан әлгі жігіт: жаңақ ақынмен бұл Шұбарат менің атым еді, белгім бар деп дауласа кетеді. Сонда қайтып тұрған оның белгісі өзі байқап қалған тілдің түбіндегі қал болатын. Ақыры сол қалды дәлел етіп әлгі жігіт жеңіп атты иемденеді. Амалы таусылған жаңақ ақын бұл пәленше байдың өз биесімен айғырынан туған ат еді ғой. Амал нешік. Бірақ маған да бір дәлел болсыншы. Сен осы Шұбарат менің атым деп Алланың атымен ант іште алып кете бер дейді. Әлгі жігіт еш шімірікпестен ант ішіп атты жетектеп кете барады. Жаңақ ақын ат әбзелін алып отыра қалып былай дейді: жанын берген жанақтың шұбарын жер, мына адам бұл шұбарды менікі дер. Жақсатын жалғанға сатқан жанды бір Алла өзің біліп жазасын бер. Әумин дейді. Жаңағы жалған ант ішіп жанақтың атын иемденген әлгі жігіт сол жолда жетекке алған Шұбарат үркіп, сүрініп, сүйреп, тастан тасқа соғып сол жерде мерт болады. Қадірлағайын, бұл жерде алатын ғибратымыз: бірінші, жалған ант ішіп өтірік айтпау. Екіншісі, әрине, зәбір шеккен адамның дұға тілегінің қабыл болып кететіні. Сөзге берік, іске адал болайық ағайын.